Тегін алмаз, тегін промокод, софт Regedit сатам, бан бермейді, тегін настройка берем және тағы да басқа сообщениялар комментарияда толып жүр. Бүгінгі видеода сіздерге шынымен де тегін алмаз, промокод алуға бола ма және софтқа, Regedit қа бан бермей ма, бан алсаңыздар, баннан қалай шығады, осы туралы айтатын боламын. Достар, механикалық пернетақтаға қызығып алғыларыңыз келіп жүр ма? Онда мен сіздерге HyperX Alloy MKW 100 механикалық пернетақтаны ұсынамын. Бұл мықты механикасы бар, геймерлерге және басқаларға да арналған қолжетімді бағадағы керемет пернетақта. Alloy MKW 100 фирмалық стильді дизайнмен, тамаша басқару мүмкіндігі бар, RGB жарығы орнатылған. Бұл үлгідегі пернетақта көпке дейін бұзылмайтынына сенімді бол, себебі пернетақта күңгірт алюминийден жасалған. Механикалық ажыратып қосқыштарын 50 миллионға дейін басуға есептелген. Қанша қаласаң, сонша баса бер. Саған ұнады ма? Ұнаса, төмендегі сілтеме арқылы өтіп, сатып алсаң болады. Тегін 100 алмазға промокод, осы сілтемеге кіріп жазамыз дейді. Ол сілтемеге кірме, ол сілтеме өтірік сайт. Бұл сайтқа кіріп, аккаунтының данныйын жазатын болсаң, сенің аккаунтыңды ұрлап алады, себебі бұл өтірік мошенниктардың сайты. Официальный промокод жазатын сайтты сіздер официальный Free Fire'дың YouTube каналынан ала аласыздар. Сайтты қарайтын болсақ, garena-ff-reward.ru.com деп тұр. Бұл сайтқа кірейін десем, Гуглдың өзі кірме деп тұр. Ал официальный каналдағы сайтты қарайтын болсақ, reward.ff.garena.com/ru деген сайт. Промокод жазарда сайтты тексеріп қарап алыңыздар. Промокодты Гарена өздері және ютуберлар сіздерге бере алады. Комментарийдағы адамдар промокод тарата алмайды, сондықтан оларға алданып қалмаңыздар. Сонда тегін алмаз жоқ па, не? Жоқ, тегін алмаздар бар. Тегін алмазды Гарена өздері конкурс, турнир ұйымдастырып, сол жерде ұтсаңыз, ала аласыздар. Сондай ақ сүйікті ютуберлеріңіз ұйымдастыруы мүмкін. Ескерте кетейін, егер сіздерге басқа біреу «Сен алмаз ұттың, аккаунтыңды бер» десе, ондайларға «Пошел» деңіздер, себебі ютуберлер және Гарена сіздердің аккаунттарыңызды сұрамайды. Сіздерге алмаз салатын болса, ойындағы ID арқылы салып жібереді. Софт Regedit сатамын, бан бермейді. Соңғы кезде бұндай софт сататындар өте көп. Бұндай софтты алып ойнаймын деп жүрсеңіздер, ойнамай ақ қойыңыздар, себебі сіздерге Гарена бан беріп тастайды. Қазір бермесе де, алдағы уақытта береді. Неге бан береді? Софт бұл читтің бір түрі, себебі бүкіл оқ басқа тиеді. Бұл ойынның механикасын бұзып отыр, сондықтан бұл читке жатады. Бұл софттарды шынымен сата ма, шынымен жасай ма? Қазір мен соны тексеріп көремін. Мен жаңа Free Fire аккаунт аштым және группалардағы комментарийдағы бір баладан сатып алып көрдім. Ескерту: бұны қайталамаймыз, себебі аккаунттарыңыз банға кетеді. Мен тексеріп көру үшін жасап отырмын. Ақшасын жібердім де, софтты сатып алдым және де өзі айтқандай қондырдым. Софтты барлығы басқа тиеді деп айтылған, ал іс жүзінде ешқандай басқа тиеді деген жоқ. Өтірік софтты сатып жүр. Бұндай сатып жүргендер өте көп, сондықтан софт сатып алмаңыздар. Софтпен ойнасаңыздар, Гарена бан береді. Софтсыз кәдімгі адамдар құсап ойнайық, достар, онсыз да ойынның қызығы жоқ бұрынғыдай. Читпен ойнайтындар толып кеткен, сондықтан адал ойыншы болайық. Бот тегін аккаунт береді, тегін настройка. Бұндай комментарийлер өте көп. Бұл ботқа кіріп, тегін аккаунт алғым келеді десеңіздер, сіздерге әртүрлі телеграм топтарға тіркелуді сұрайды. Айтқан тапсырмасын жасап болғансын, скриншот сұрайды. Оны жібергесін, 24 сағаттан соң тексеріп береміз дейді. Бірақ та ешқандай аккаунт жоқ, сізді қарамайды да. Жай подписчик жинау үшін жасалған өтірік халява. Сондықтан босқа уақыттарыңызды құртпаңыздар. Өздеріңіз ойлап көріңіздерші, қаншама адам тіркеледі және оның бәріне аккаунт қайдан алады? Әрине, тек жаңадан ашылған бот аккаунттар болмаса, бірақ оның өзін ашып отыруға қаншама уақыт кетеді. Аккаунтым банға кетті, не істеймін? Егер де сіздер ешқандай софт, Regedit, антенна, чит қолданбасаңыздар, сіздерге Гарена бан бермейді. Ештеңе қолданбадым, бан берді, не істеймін? Егер де шынымен қолданбасаңыздар, сізге берер кеңесім: ВК-дағы официальный группаға кіріп, модераторларға жазып айтамыз, толығымен жазып жібереміз. Егер орысша жаза алмасаңыздар, ол жерде қазақ тілін түсінетін модерлер де бар, соларға жазып көріңіз. Сондай ақ ақшаға баннан шығарып беремін дегендер де болуы мүмкін. Ондайларға сеніп, ақшаларыңызды жіберіп жүрмеңіздер, себебі Гарена ақшаға ешкімді баннан шығармайды. Егер біреуге аккаунтыңызды беріп, ол софтпен, читпен ойнаса, Гарена беріп тастайды. Сондықтан аккаунттарыңызға ие болып жүріңіздер. Сондай ақ взломнан қалай қорғануға болады? Егер де сіздерде ВК, Google, Facebook болса, двухэтапка, почта, барлығын тіркеп қойыңыздар. Қайдағы жоқ сілтемелерге кірмеңіздер. Аккаунт жаз десе, жазбаңыздар, сізді алдап кетеді. Достар, осымен видео аяқталды. Видео сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Пайдалы болса, лайк басып, каналға тіркелеміз. Ешқандай софт, Regedit пен ойнамаймыз, ешқандай сілтемелерге кірмейміз, аккаунт жаз десе, жазбаймыз. Промокодтың сілтемесін описанияға қалдырамын. Телеграм және де Гаренаның официальный каналынан алыңыздар промокодты, жазатын сайттың сілтемесін. Тегін алмаздар керек болса, біздің YouTube каналға кіріп келіп қойыңыздар. Осы жақта стримдарды мен тегін алмаздар ойнатамын және де Биплейдің каналында да тегін алмаздар ойнатылатын болады. Сау болыңыздар.